12 жасқа толған балаларға арналған. Армыстар, назарларыңызға экономика және қаржы хабарының кезекті санын ұсынамыз. Эфирде мен Әсел Қанатқызы, алдымен аңдатпа. Қазақстанда онлайн төлем жүргізетіндердің саны артты. Биылғы 8 айда қолма-қол емес төлемнің үлесі 7 триллион теңгеге жетті. Бәсекеге қабілеттілік рейтингінде Қазақстан 55-ші орында тұр. Қазақстанда электронды сауда айналымы кеңейіп келеді. Мысалы, соңғы 8 айдың ішінде қолма-қол емес төлемнің үлесі 7 триллион теңгені көрсетті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Онлайн төлемдердің басым бөлігі қазақстандық эмитеттер шығарған отандық қаржы құрылымдарының карталары арқылы жасалған. Осы жылға дейін іштегі онлайн төлемдердің 97% халықаралық төлем жүйелері арқылы жүзеге асатын. Яғни қазақстандық үлес тек 3% еді. Бұл үлес 1.7 триллион теңгеге өсіп, көлемі 23 есеге ұлғайды. Жалпы көлемі 476 миллиард теңгеге жетті. Статиста порталының есебінше 2019 жылы әлемдегі бөлшек сауданың 14% қолма-қол емес төлем арқылы жасалған. 2023 жылға дейін көрсеткіш 22%-ке жетеді деген жоспар бар. Жаһандық бәсекеге қабілеттілік рейтингінде Қазақстан 55-ші орынға көтерілді. ТМД елдерінің ішінде Ресейден кейінгі 2-ші орында тұр. Бұл рейтингке жер бетіндегі 141 мемлекет кірген, олар әлем халқының 94%-ін және әлемдік ішкі жалпы өнімнің 98%-ін құрайды. Рейтингті дүниежүзілік экономикалық форум мамандары 103 көрсеткіш бойынша есептеген. Биыл Қазақстан 33-ші көрсеткіш бойынша жақсарды, 21-ші көрсеткіш өзгеріссіз қалды. Осылайша былтырмен салыстырғанда еліміз 4 сатыға жоғарылады. Рейтингте Қазақстанның жоғарылауына еңбек нарығы, макроэкономикалық тұрақтылық, инфрақұрылым салаларының бәсекеге қабілеттілігінің артуы әсер еткен. Бірақ қаржы жүйесі мен денсаулық сақтау саласы және инновациялық мүмкіндіктері бойынша еліміз әлі кенжелеп тұр. Рейтингтің көш басында Сингапур, ақш және Гонконг мемлекеттері орналасқан. Жыл басынан бері мемлекеттік бюджетке 6400 миллиард теңгеден аса қаражат түскен. Бұл жоспарлы сомада 125 миллиард теңгеге артық. Бюджет кірісі еселенді. Жыл басынан бері мемлекеттік бюджетке 6400 миллиард теңгеден аса қаражат түскен. Бұл жоспарлы сомадан 125 миллиард теңгеге артық. Оның 1,5 миллиардтан астамы жергілікті бюджет еншісі. Мамандардың айтуынша, камералық бақылау нәтижесінде 94 миллиард теңге өндірілген, ал тәуекелдерді басқару жүйесімен тағайындалған кедендік тексеруден 9 мыңға жуық заң бұзушылық анықталды. Бюджетке 165 миллиард теңге кіріс кірді. 5 жылдан кейін 500 000-ға тарта британдық жұмыссыз қалуы мүмкін. Бұған сауда саласының автоматтандыруы себеп. Қазірдің өзінде ритейлерлер тауарларын ғаламтор арқылы сатуда. Ұлыбританиялық аудиторлық компания жүргізген зерттеуге сай, сұралған 45%-ы саланы толықтай роботтандыруға қарсы емес. Олар жаңашылдықты тиімді санайды. Демек, алдағы 5 жылда әрбір 5 орынды жасанды интеллект алмастыруы ғажап емес. Алғашқы сұрақ, отбасы бюджеті дегеніміз не? Бюджет деген түсінігіміз сөзбе сөз мағынасын алғанда ақшалай амиян дегенді білдіреді. Ал мағынасы жағынан келгенде ол ақшалай кірістер мен шығыстардың есебі дегенді білдіреді. Яғни бюджет екі бөліктен тұрады: кіріс бөлігі және шығыс бөлігі. Маңыздысы осы бөліктердің ең маңыздысы шығыс бөлігі. Осы шығыс бөлігін алғашқы, егер бізде нақтылап сөйлеттеп білетін болсақ, кіріс бөлігін сол шығыс бөлігіне лайықты кіріс көздерін нақтылаймыз. Жалпы отбасы бюджетін жоспарлауда нені ескеру керек? Бюджетті жоспарлауда ең маңыздысы бұл бюджет, отбасы бюджетінің шығындары. Шығындарын бірінші отбасыға қатысты бүткіл шығындардың барлығын бірінші танимыз. Яғни
растаймыз. Растағаннан кейін оларды біз жіктейміз. Жіктеген кезде отбасы бюджетінің шығындарын ең бірінші жіктелімі бұл қажетті шығындар. Екіншісі уақытша сипаттағы шығындар. Қажетті шығындарға біз нені жатқызамыз? Ол отбасылық жағдайға байланысты тікелей шығындар. Яғни коммуналдық төлемдер, мектепке апару, тасымалдау шығындары балдарды, оқыту шығындары, жол ақы, көліктің бензині деген сияқты шығындар ол қажетті шығындарға жатқызылады. Яғни бұл шығындар бюджеттің едәуір бөлігін құрайды. Жоспарлы уақытша сипаттағы шығындар және кездейсоқ. Жоспарлы уақытша сипаттағы шығындарымызға біз мына отбасының болашақта кездесетін шығындар. Мысалы, машин, көліктің салығы, страховкасы деген сияқты шығындар. Немесе бір туысымыздың туған күніне сыйлық алу деген шығындар. Бұл жоспарланған шығындар. Ал енді жаңағы уақытша сипаттағы шығындарымыздың кездейсоқ шығындары, бұл адамның құмарлығымен пайда болатын шығындар. Мысалы, бір дегені алғысы келді, ала салды. Бірақ ол жоспарда жоқ. Міне осы шығындардан біз отбасылық бюджетте аулақ болуымыз керек. Бұл шығындар біздің отбасылық бюджеттің орындалмауына себепкер болып келеді. Отбасы бюджетінде кірісті қалай ұлғайтуға болады? Отбасылық бюджеттің кіріс бөлігіне тоқталып кететін болсақ, ол белгілі, анық. Ол отбасы мүшелерінің жалақысынан тұрады. Енді одан да басқа кіріс көздерін пайда ету үшін біз отбасылық бюджетті активті деңгейде ұйымдастыруымыз керек. Пассивті емес. Активті дегеніміз не? Пассивті дегеніміз не? Яғни пассивті деңгейде отбасы бюджетін ұйымдастыру дегеніміз тек бүткіл шығындар, отбасының бүткіл шығындары тек қажеттілікке жұмсау. Ал активті дегеніміз ақшамызды үнемдей отырып, бюджеттің есебінен ақшамызды үнемдейміз, сол үнемделген ақшаны инвестициялаймыз. Мысалы, көптеген отбасылар өзінің уақытша бос ақша қаражаттарын банктердегі депозиттерге салады, немесе қаржы құралдарына инвестиция ретінде салады. Міне осы көздерден қосымша табыс көздері алынады. Мысалы, проценттер түрінде, дивидендтер түрінде кіріс көздері алынады. Міне ол кіріс көздері отбасы бюджетінің кіріс бөлігін ұлғайтуға септігін тигізеді. Жалпы отбасында қаражаттың жиналмауы отбасындағы екі адамның, яғни ер мен зайыбының ортақ мақсатының болмауы дейді. Осы турасына не айтасыз? Бұл жердегі отбасы мүшелерінің көзқарастарының сәйкес келмегендігінен. Дәстүрлі түрде бюджет, отбасылық бюджеттің үш типі қарастырылады. Бірлескен дара, емес аралас деп айтамыз оны. Жеке дара деп. Бірлескен бюджетті қай отбасы қолданады? Яғни ерлі зайыптылардың жалақылары бірдей, шамамен бірдей келетін отбасылар қолданады, немесе әйелі күйеуінің ішінара немесе толық асырауындағы отбасылар қолданады. Бұл бюджеттің былай айтқанда ерекшелігі немесе оң жағы, бұл жерде кірістері мен шығындары отбасының мүшелерімен бірге талқыланады. Мақсаттары да бір болады. Енді екінші типі бұл жеке дара. Бұл жерде әйелі өз бетінше бюджет, өзінің жеке бюджеті, ері өз бетінше бюджет болып саналады. Бұл бірінші бюджетке қарағанда, бірлескен бюджетке қарағанда тікелей қарама-қарсы бюджет. Енді үшінші типі бұл аралас. Яғни үй шаруашылығымен байланысты нақты шығындар манағы коммуналдық төлемдер, жол ақы, транспорт, көлік шығындар деген шығындар бірлесіп жұмсалады, бірақ қалған шығындар бірлесіп жұмсалмайды. Өз бетінше, күйеуі өз бетінше жұмсайды, әйелі өз бетінше жұмсайды. Ал енді осы типтердің қайсысы тиімді дегенге келетін болсақ,
бұл жерде отбасының өзінің таңдауына беріледі. Эфирде экономика және қаржы бағдарламасы болды. Келесіде жүздескенше сау саламатта болыңыз. Экономикамыз қуатты, күніміз шуақты болсын.